мен шулатсам айтып білмеймін, осылай шулатып жүрмін. Қыздардан айтыста термемен шулатқан сен болдың ғой деп мақтаған айтыр. Сонда сол кезде бір звезда болып жүрген кезім. Студиямызға келгеннен кейін осынша естеліктерді өткен күнге сапар шеккеннен кейін. Қазір шаманғанда екен. Ау деп қайта ашылмай тұр даусы. Армысыздар ағайын. Эфирде айтыстың өткен қызықтарын елдің есіне салатын кімнің есінде хабары. Әлемнің әсемдігі саналған аналардың, арулардың мерекесі құтты болсын. Бүгін бізде қонақта дәстүрлі әнші, Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері, ұлағатты ұстаз Айгүл Елшібаева әпкеміз. Қош келдіңіз. Қош көрдік. Көктемді барлық ақындар тіршілікке тіл біткен жылдың жаңаруы деп жатады. Әз наурызда әшекейін тағынып, сәуірде сәукелесін киінетін қыз көктемге де теңеп жатамыз. Көктем ерекше шабыт сыйлайтын өнер адамдарының қатарынансыз ба? Наурыз мерекесінде осындай біз енді бүкіл әшекейлеріміз тағынып жаңағыдай сәнденіп, қазақша көйлектерімізді жылда жаңартып, түсірілімдердің барлығы осы кезде ғой. Сондықтан жадырап жайнайтын кезіміз рас сол кезде. Студиямызға қош келдіңіз. Жылдың басын жырмен бастайық деп шештік. Иә. Біздің бағдарламаға айтыскер ақындар, айтыстың ардагерлері қонақ болушы еді. Сіз келгенге Айгүл әпкеміз де айтысқа қатысты ма деп көрермендер ойлап қалуы мүмкін. Бірден ағайынға айта кетейік. Аламан айтыстарда термесімен, жырымен елдің қошеметіне бөленген Айгүл әпкеміз елдің әрқашан есінде. 90 өнерді бойына тоғыстырған баяғы бабаларымыз осы өнердің барлығын бір бойына сіңіргендіктен сіз де айтыстан алшақ емессіз, айтыс ақындарының әрқашан тілекшісіз. Ендеше 2001 жылы айтыстың арасында сіздің Наурызбектің термесін айтып, халықты шулатқан бір видеоңыз бар еді, соған көз жүгіртейік. Қазір ортаға Айгүл Елшібаева шақырылады. Наурызбек жырауының термесі. Ay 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 ay
кезде Дәулет деген марқым қайнағам, Айгүл дейді, менде сенің мынау записың бар деп барған сайын жазда қосып беретін. Сол өз тыңдап жүре деген. Сол кісіден көргем. Сол өзі қанша жыл болды? 15 жыл болды ма? Содан кейін көріп тұрғанда, сол бір күні біреу интернеттен жіберіпті. Ол бір запис жазып отқанда тек қана осы бөлікте басында о деп бастайтын жер екен. Сол жағы әлеуметтік желіге салғанда бәрі шулаған сол мә деп. Өткен бағдарламамызда Айгүл әпке Шынболат Ділдебаевқа хабар арнаған болатын түгін біз. Сонда әлеуметтік желіге сол бағдарламаның видеосын салғанда сіз астына осы айтыста Шынболат ағамыз маған батасын беріп еді деп пікір жаздыңыз. Шындықтың шырақшысы атанған сол Шынболат ақынмен жүздескен сәтіңізде айтып беріңіз. Мен ең бірінші мына бір 5-6 оқып жүрген кезімде өзім аян Ақтөбенің Шалқар деген жерінен ғой туған жерім. Сол мәдениет үйінде Шынболат Ділдебаевтың кеші болды. Ең алғаш рет мен тірі жырауды көрдім ғой жыршыны. Сол кезде Наурызбектің термелерінен сол қазір айтып жүрген мен термелерім сол кезде көбісін айтқан екен сол кісі. Сол кісілерге қарап өстік қой біз. Содан кейін студенттік күнде осы Шынболат аға шыққан кезде сахна, енді мен ол кісімен білетке ойламаймын ғой, барып сәлем бердім. Сол кезде Шынболат ағамыз ай Айгүлжан, мен сені білемін ғой деп айналайын деп сөйтіп жатыр. Өзім таңғалып қалғанмын ғой, сіз мені танисыз ба деп. Содан жатақханаға барып ой Шынболат аға мен таниды екен, ой барып Шынболат ағаны көрдім деп мәз болып бір қуанышым қойныма сыймай келген кезім есімде. Шынболат аға маңдайымнан сүйіп батасын беріп бақытты бол айналайын деп. Ол кезде енді біз үшін сахнаның майталмандары деп қараймыз да. Қазір енді көбінесе бір эстраданың жұлдыздарын айтады, ал ол кезде мына руханиятта осы мәдениетте ұлттық дәстүрлі өнерді ұстап жүрген адамдардың халықтығы биік, халық арасында сый өте сыйлы сондай болатын. Сол кезде мен сол Шынболат ағамыздың шындық деген термесін бәріміз мектепте ауданаралық сайысқа қатысып бас жүлде алғанмын. Айгүл Елшібаевамен кездескісі келіп сіз секілді бол өнерге құмартып жүрген жастар бар шығар, сәлем жолдап қойыңыз арнамыздың. Сол әлеуметтік желіде жазып жатады, мен Айгүл апамен ән айтқым келеді деп. Мысалы өнер деген ол ұрпақтан ұрпаққа жалғаса беретін, біз дәстүрлі өнер иесі сол жалғастырушымыз ғой. Ағаларының легімен келеді Шынболат аға, міне артынан біздің артымыздан қанша келе жатыр. Себебі қазір мен өзім ұстаздық қызмет атқарғаннан кейін сол өзіңнің үйреткен дүниеңді дәл солай профессионалдық деңгейге жеткізіп жатса, сен кәдімгідей өзің бір еңбегің жанғандай қуанып отырасың. Мысалы кешеден Ақтөбеде жыршылар конкурсы болып жатыр, тамақ беретін ұстаздар айтады ой Айгүл, қатысқанның тең жартысы қыздардың барлығы сенің термең жаттап алған, барлығы сенің репертуарың дейді. Мен соны ойлаймын. Құдайға шүкір ол да бір еңбегіңнің жанғаны. Себебі шынайы сен өнерге қызмет етсең, мен өзім зерттеуші ретінде айтайын, бұл музыкалық аспаптық және поэтикалық жанр дейді ғой, үш жанрдың қосындысы. Баяғыда Мырзатай ағамыз айтады екен, Әбділда Тәжібаев келіпті бір күні Жамбыл Жабаевқа, кім деп таныстырсам, мен деген Әбділдамын ғой деп ақын десе, сонда Жамбыл айтты, сен домбырашы қандай ақынсың деп. Бұрын жыраулар, жыршылар, ақындар домбырасымен жүрген. Сен шын жыршы болсаң, шын жырау болсаң, сен міндетті түрде сен дауысыңның құдай берген сұлулығы болмаса, мысалы айтыста өзің көріп атасың ғой, кейбірлердің сөзі сұйықтау болса да бірақ профессионалдық деңгейі мықты болады да, халық көтеріліп кетеді да сондай жерде. Сазымен алып кетеді, баурап алатын. Ол барлығы да профессионалдық деңгейді қажет ететін нәрсе де. Сол сіздің алдыңызда Мұқаш ағамыз қонақта болған, атақты дәридай ақын. Дәридай деп айтады. Сол кісі неге айтысты ерте қойып кеттіңіз десем, мен домбыра тарта алмаймын дейді. Сіз студент кезіңізде Алматыда айтыста көрермендердің арасынан көп көретін едік. Ол кезде мен біздің замандастарымыз ана Дәулеткерей, Балғынбек, Айнұр, Мұхамеджан, біз солардың жанкүйері болатынбыз. Мына Ахметжан деген ақын бар ғой, солар айтысқа қатысар кезде бізге консерватория жатақханаға келеді да біздің айтысқа шығып жүргенде бір шабыттанып кетейік деп едік, Айгүл терме айтшы, ән айтшы деп. Соларды бір бар ғой, біз рухтандырушылар сияқтымыз. Бір күні Ахметжан келіп сосын айттым, ал енді сен бас жүлде алуға тілектесің деп бас жүлде алып кетті. Және де өзіміздің достарымыз жеңіліп қалса, ана келесі ақынға да кәдімгідей жек көріп жүргендей көзқараста. Не деген адалдық деймін да сол кезде. Былай қарасаң бәрі ақын ғой, енді айтыста біреу жеңіледі, біреу жеңіледі деген сияқты. Бірақ ана өзіміздің қатысатын жанкүйерімізге шын деген ниетіміз, ықыласымыз, одан сұмдық жүйрік ақын жоқ деген ой пікір ғой бізде сондай. Қайрат Байбосынов ағамыздың тамаша ән салған видеосына бірге куә болайық. Әуелай лапылдаған оу жандай бол деп апой, ерке бай емен шыққандай балдай болай.
Майдағам майда мақпалаға қау жау өткен. Екіншің ой, нәсіл өткен оға-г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 а
Ay tükürge şayda qadaq mü özünün aynaqsı men ay sayla qadaqqa boyu daryada şalqıb jatqan aqsa qaw bolmasa da кездері әр айтыстың арасында концерттік нөмірлер болатын түгін. Оның алдында командалық айтыстар болды. Әр өңірден бір күйші, бір жырышы, бір ақын, сосын айтыстың әр түрлі жанрымен сайысқа түсетін. Сол дүние қазір кенже қалып қалған сияқты. Жүрсін ағамыздың еленуі керек себебі ол кісі мына айтыста сол қамтып күйшісінде, әншісінде, жыршысында қосып, мен де сол республика сарайында тұңғыш рет осы айтыстың арасында осы термемен сахнаны шулатып халықтың қаласына бөленгем. Солай Айгүл атымыз Айгүл бола бастады ғой көрдіңіз. Францияны шулатып келгеннен кейін. Ол кезде 20 адам ғой. Мынау 22 жасым мен. Қазір қарап отсам. Сол енді 25 жасыңыз бар одан кейін. Легілегімен кете береді. Енді бұрын ондай неше жас деп айтпайтын едік, қазір уже айтатын болдық 20-да 25 деп. Негізі 18-де бүгін сіздің мерекеңіз. Иә, сол менің мерекемде 18-де отыра берейік. Қазақтың жыр мақамдары монографиясының авторы екеніңізді білеміз. Сол айтыстарда көрермен болып отырғанда қай ақынның мақамы ерекше есіңізде қалды, құлағыңызда сақталды? Маған ақындар келеді, көбінесе Айгүл, мына айтысқа мақам берші. Айтыскер адам ой сөзді құрау керек қой, ой жүйесіне. А менікі көбінесе термеге төкпеге. Менің мақамыма үлесу үшін ол деген ақпа төкпе ақын болу керек та. Сондықтан мына батыстың мақамдары енді білесіз ғой, жауынгерлік, ерлікті жа насихаттайтын. Мен айтыстағы көп ақындардың мақамын білемін. Ең алғашқы айтыста көргем жа Хатимолла ағамыз, е? Құлағымызда. Әсия апамыз. Әсел хан апамыз болса. Мысалы, бүкіл ол кісілердің мақамдарының бәрі, мысалы, Мұқаш ағамыздың өзі мақамы, Ерік Асқаровтың мысалы да, біз солардың жа әуендері құлағымызға жатталып қалған мысалы. Аманжолдың мақамы мысалы, Мұхамеджан Айнұрдың өзі мысалы, әр ақынның мақамынан танимыз. Ай қазір енді артынан айтыс енді қазір қанатын кеңге жайған ғой. Ұлттық өнерді қолдау жүріп жатыр. Қаншалықты дәстүрді дәріптей алды осы қоғамда? Көңіліңіз тола ма? Шын айтсам, көбінесе әлеуметтік желіде де өзімнің ойларымды ашық жазып жүрем. Мемлекеттік саясат деген болады. Ұлттық идеология үкіметте қолдау таппаған жерлерде дамуына, қарыштауына ол кемсіп жатады. Бізде қазір ұлттық өнерде айтыс өнері шарықтап тұр. Себебі оның қолдаушысы бар, сахнасы бар, және көрермені бар, оның насихаты бар. Дәстүрлі өнерде бұлай айтыстай бағы жанды деп айта алмаймын. Себебі сол айтыстың арасында немесе тек қана Наурыз мерекесі жаңа бір ұлттық бағдарламаларда арасында бір жүруқо бір
жаңағы не дейді, бір биіктеу бір продюсер келіп қалса ғана барып қолданатын бағдарлама. Солардың арасына шығып жүрді. Бұрынғы немен айтатын болсақ, қазақ дегенде кім десе, мына ұлттық киім бе, домбырасы бар, әнші деген сияқты бізді алып барып, осылай міне ұлттық өнер бізді қазақпыз деп танытатындай, себебі ол кезде саясат сондай болды. Дегенмен де Құдай саған бойыңа талант берсе, өнер берсе, сен жатай алмайсың. Талант деген тас жарады, тас жармаса бас жарады дейді ғой қазақта. Кез келген қазақтың қазіргі тойларды қарасақ, қолына домбырасын ұстап, шапан киген өнерпаздар тойхананың кіре берісін деп отырады. Одан бөлек домбыраны әуежайдан алып өткеннің өзінде үлкен жыр болады. Өте қымбат домбыра, астымдағы атым сияқты. Сабын болса сен қалай сен өзіңді көрсете аласың бәйгеде? Сол сияқты мен аспабымның өзі талай солай домбырамыздың есі кетіп атады да. Енді қайтасың оны, сен оның заңмен қорғана алмайсың, сен бәрі тапсырып олардың өзінің заңдары бар, ал біздің өзіміздің қалақтай домбырамызды өткізе алмайтын. Мүмкін түркмендер мысалы ақал текесін, алабайын шекарадан шығармайды, қалай заңмен бекіткен біздің ұлттық аспабымызға тек қана бір күнді белгілемей, осы 365 күн бойы осылай құрмет көрсететін заң керек шығар мүмкін. Музыканттың аспабы деген оның кішін кәдімгі ұлттық өнерін сен көрсететін нәрсе ғой. Сен ол аспабың болмаса сен несіңнен өз өнерді сен қалай насихаттай аласың? Сол жағынан қамқорлық, сол жағынан өнерге құрмет аз болып тұр. Айгүл әпке, бізде бүгін мерекелік көңіл күй. Арасында проблема түсіретінбіз. Кезінде өзіңіз сүгірдің термесін эстрадаға салып, елдің ерекше махаббатына бөлендіңіз. Біздің қазір жастардың кешегі батырлар жыры, ғашықтық жырлары, лира эпостық жырларды насихаттағанда мүмкін бізден кетіп жатқан кемшілік бар шығар. Біздің насихатымыз аз болып жатқан шығар. Осы ойға қалай қарайсыз? Әр бұлбұлдың өзінің сайрайтын сахнасы болу керек қой. Сен сахнаң болмаса, сенің бақшаң болмаса қайда сайрайсың сен? Сондықтан бұл жерде де көп нәрселер бар да. Және де мысалы, мен қалай өзімді, өзім жігерімді құм қылмаймын. Себебі мен о тойларға барсам да домбырамды алып, сол жерде мынау сенің аспабың барлығы халық тыңдайтындай, және де анау асабаның өзі сені үйіріп, мынау ұлттық өнерге құрмет деген сияқты ықыласымен аудиторияны дайындау керек ол жер. Бұрын жыраулар жырлағанда кішкентай балалардың барлығын айналдырған 10 бала көп балада шолама деп алып кетіп, мына жыршыға ешқандай кедергі келтірмейді екен. Жырау жырлатқан жаңағы ортаның көргеннен кейін, мысалы мына Қарақалпақстаннан келген, Түркменстаннан келген қазақтар бар ғой, мына Түркия, солардың ортасына мен тойға шақырған бұрын көп болатынмын. Сол қазірде де әлі күнге шейін сол жырау жырлатқан елге келіп отырмын деп кәдімгідей өзімнің домбырамды айтқанда кәдімгі концерттегідей жібермей атады ғой. Сахнаның өзінде де бағдарламаны дайындаған кезде жүйрік темптегеннен кейін бірден жай күйді қойсаң ана жай күй тыңдай алмай қалады ғой. Сондықтан оның баланстарын да байқау керек та сол. Жырау жырлату деген дәстүр қазіргі кезде осы Сыр елінде, Қызылордада қайтадан бір жандана бастағандай көп жерде көріп жүрміз. Мүмкін қазіргі кезде челлендж деген дүние бар ғой. Сондықтан осы челленджді жырау жырлатайық деген челлендж бастау керек сияқты бізге. Сондықтан бұл идеология, бұл кәдімгідей мәдениет, бүкіл мына үкіметпен айналысу керек. Себебі өзбектерді қарашы, басқа ұлттарды қарашы, қырғыздарды. Олардың кәдімгі салттық музыка күн деген күні бар. Ол күні бір жеті бойы тек қана ұлттық өнерін насихаттайды қырғыздар. Ал мысалы Өзбекстанда Шарық Тарунлари деген өздерінің фестиваль бар. Әлемде тек қана ұлттық дәстүрлі өнерді жүйріктерін шақыратын. Сол сияқты бізде фестивальдер өтеді, бірақ дегенмен де біздің өзіміздің ұлттық музыка күні жалғыз домбыра күні. Домбыра күні сен оның ішінде әншің де күйшің де ақының да бәрі домбыра ұстағанның бәрі сол күні тек қана бір күн емес, бір апта бойы насихаттау керек ұлттық өнерді. Мысалы сондықтан бұл насихатың болмаса сені кім тыңдайды? Сондықтан енді біздің ұлттық деген дүниелерге келгенде кішкене қолдау аз болып жататыны бар, енді шынын айту керек. Елдің өнерін ел арна эфирінде насихаттайық осылай. Марқұм Табылды Досымов, алты шек пен алты алаш тербеткен барды әншіміз. Сол кісі Қорабай Есеновті жаңарқаға арнайы іздеп келіпті. Бұл менің ұстазым деп. Сол секілді Айгүл Елшібаева ұстаз тұтып көрмесе де сыйлаған өнерпаз болды ма? Болды. Мысалы мен ана Болат Бегерлеп деген жыршыны сол бірінші рет, соңғы рет көрдім. 69 жасында қайтыс болып кетті. Мысалы мен 5-6 класымда сол жыр терме деген бағдарлама болатын, Қазақстан ұлттық телеарнасынан беретін. Онда кәдімгідей мына Ғарифолла Құрманғали, Қаламқас Орашев, Болат Бегердәулет, мына мықты дәстүрлі өнердің майталмандарын беретін бағдарлама болды. Мен сол кезде бір күні Болат Бегердәулеттің
Orak mamay jırında Burak Buldurkenen batal tur jıl tartıp ketip baratır dep. At çaldırdı azgantay kalmastağı kıyakka ja ne deyt? O şetinen bir basmay, bu şetinen bir basmay karşıgaday kayqıyıp turmpaydai tınqıydı. Neşe alış jürse de kaldırıp bilet tau tastay. Attayratın görgen soñ, şın jürügin bilgen soñ kanşada uqaşık bolsa da nesi bar deydi, barmasqay dep. Sol tıñdağan kezde menin üstümnen jañağı delebemdi qozırıp deydi ona. Toğırgandai otura almay kadimdi domaladım kan jer oy bir boyumda bir sonday bir energetika deb aytadı o kazirgi zamanda. Neşe oqıydın kezingiz? 5-6 oqıydım. Sodan men awırdım kan 3 gün boy awırdım anadan keyin. Men oylayım sol künü mende önerdin bir kes qonğan gün ba deb oylayım. Sol maqam men awırıp ana boyuma bir tal, bir qayrat önerdin bir qayrat küşü sıyaqtı bir sonday bir muzikalıq ol bir sonday bir Ne deyip aytan bir keli dünyayı sıyaktı mağın sol kündür. Sodan keyin men ol kısını Türkistan'a barğanda Kentau na jer deyip ustazımız üşer tırat deyip ömürü körmegem. Bıraq sol kısımen telefonmen sölesip tıram. Maqamdarımdı jönde balam. Ol kısı Garifullah Kurmanqalip tökkan. Nauruzbek Jıraudin şakırtı. Jırşılık ben әншілікті qatar ұстаған adam. Bıraq ol kısı sal seri bolğanda mısalı Jıraulıq ben el aralap ketip ana Türkmenistan ana bes qala bükül Qaraqalpaqstan sır boyunda öz sır boyunun kısı bärin Jıraulıq ben ömür sürgen adam qoy. Ол үкіметтің на зарплатасына қарап отқан адам бес сабақ беріп. Ал бірақ мен соның жаңағы мақамдарын игеріп кәдімгідей сол бірінші рет көрдім ауырып жатқан кісі екен. Мен концертінің басты құрметті қонағы қылып шақырдым. Келе алмады. А сөйтсе ол кісі кәдімгідей айтады ғой, ер арысы аруақ дейді ғой. Мен бірінші рет соңғы рет көрмеген екен, сол бір айдан кейін қайтыс болды ғой. Маған батасын беріп кетті, мен риза деді. Айтып бердім қасында. Айгүл концертінде көріп тыңдап жаттым. Мен риза, аруақ риза деп айтты. Сондықтан мен ойлаймын Өнерді көрмесең де, бірақ соның өнерін сен сырттай мысалы диск арқылы, кассет арқылы үйренесің. Себебі соны бойыңа сіңдіріп сен оны қайтарған кезде ол кісінің сен алғысын алсаң, сен одан асыра орындасаң, сен ол профессионалдық өнердегі ол сенің мүмкіншілігің және де сен ұлттық өнерге адалдығың деп ойлаймын. Еуразия ұлттық университетінде халықаралық айтыс болған. Елмірбектің келетіні кез ғой, қырғыздың ақын. Ой, әуезді ақын, е? Мырзатай, Жолдасбеков ағамыздың ұйымдастыруымен болған айтысы, е? Сол видеоға бір көз жүгіртейік. Жылдан жылға толықсып айтып берді. Oh,
сахнада отсам. Ана жақ бір адам отыр. Сіз мұнда бойдақсыз ғой сонда. Тұрмысқа шығып қалған кезіңіз. Иә, бойдақпын ғой. Содан кейін сол жігітке күйеуге шығып кеттім ғой. Айтыс сахнасында. Иә, мені қолдап осылай шақырдыңыз. Кездесіп. Осы осы жерде айтып отырмын. Сонда бүкіл халық мына отырған алдында ана жақта жалғыз өз біреу шашайып отыр. Қарасам сол мен жігітім екен. Сол есіме түсіп отыр қазір. Өткенде Қабжалел Сахария мен Жадыра Құтжанованы жолықтырғанда эксклюзив болып еді осында. Бізді табыстырған айтыс дейсіз ғой. Осы сахнада қолдауын көргеннен кейін ай осы мен домбырамды көтере алады осы жігіт деп. Өнерімді көтере алады ау деп деген ой салады ғой деген. Ол айтысқа келмесе мүмкін ондай ой болмайтын шығар менде, иә. Марқұм Оразәлі ағамыздың соңғы айтыстарының бірі еді. Осы айтыста өзі шығып пародия жасайды халыққа. Айнұр бар. Айнұр, Балғынбек, Мелис ағамыз. Иә. Түркиядан ақындар келеді, аузына ине салып айтысады. Ине салып айтысады, иә, түріктер ғой, бүйтіп ине салып айтысатындай. Сол кеше Құлманбеттің құлыны Ораз бен Ораздың айтыстары жайлы сол кісімен енді бірге сахнада жүрдіңіздер. Сол туралы естеліңіз. Сол мені Ораз деген мықты ақын болды енді рас. Бұл бірақ мен таң қалатын неге Ораз орын алмайды деп әркім өзінің жаңағы айтса ақындарын деп қолдап жүреді ғой. Менің білесің ғой қолдайтын адамдарым сол өзіміздің сол КазГУ-да оқыған жаңағы Оразалыны Жанарбек бар Әшімжан қазіргі. Сосын жаңағы кім бар Бақыт Беделхан бар. Екеуі шын жанкүйер. Шаштары желбіріп соның артында жүреді. Ол кезде прическаның өзі сондай ма? Дәулеткерейлердің прическасы емес қой. Ортасынан финский айырып қойып шаштары Жанарбектің шашы бәрі сол түрі аттарын білмеймін солардың кейін жаңағы ана көргенде айтамын сен сол кімнің әрқашан демеп жүретін едің ғой Оразалын деймін да сол бір күні Оразалы айтысқа шықты әзіл айтысқа шықты бірақ бас жүлде алды Оразалыны құттықтап жатырмын да ей Оразалы деймін 10 класс оқып жүрген кезде сен анау қырғыздың ақынымен сұмдық айтысып едің ғой бірақ қырғызға орын беріп жібергенде мен сол кезде неге мына баланы бермейді деп саған жанкүйерім болып келе жатырмын сен ақыры жаңағы бас жүлде алдың ғой машина мінді да астына екеуміз құшақтап ой деп шын ниетіммен жаңағы не істеп жатырмын ғой ой сен ақыры жеңдің ғой мен сені осы күн қашан жеңеді деп күтіп жүр едім деп жаңағы кімді құттықтап жатсам ерін үзіп алды мен ана жер жұрттың көзінше ойбай қой деп жаңағыдай ол кезде сол енді әлі тұрмысқа шықпаған кезім соны білемін бірақ шын қуандым Оразалының айтысы халықаралық айтыс болмаған кезде дейсіз ол айтысы ат қайратын білген соң шын жүйрегін көрген соң қаншада алыс болса да несі бар дейді бармасқа деп жаңа жыраулар айтқандай ана бұлардың енді шын жүйрік болған соң жүлде алғанын қалайсың ғой менің өзім бойымда әділдік бар әділқазы болып отырамын ғой біреулер тапсырып жатады менің балама орын алып берші дейді да мысалы бәрібір де сен ана шын жүйрікті көріп тұрған кезде сен қалай оның қанатын қайырасың сондықтан мен шын жүйріктерге әрқашанда қолдау жасаймын және де ықыласын білдіріп жүремін айтты ғой саған бір ақын анау ол да мықты айтысатын ой керемет айтсың деп маған ғашық болды деп ойлап қалыпты соны мұхтар ақын өмір бойы мені қайным ғой мен сол солай жеңіп кетеді да өмір сөзі ол ақын кімнің есінде дейсіз ғой ол ақын кімнің есінде бекарыс жақсы біледі соны бекарыс ағамызды шақыру керек бекарыс сол бекарыс айтады ғой қой ай айгүл ол бәрімізге сөйтіп жүреді өзі өзі қолдап жүреді өнер деп айтады дейді ой енді қазір соның бәрі есімізге түсіп жатыр сіз 2008 жылы францияға екінші рет айтыстың көшімен бірге бардыңыз атым шығарған айтыс атым шығарған тұрмысқа шығарған десең тұрмысқа шығарған айтыстың еңбегі жүрсін ағамыздың айтысы болмағанда күйеусіз қалар ма едің тұрмысқа да шығарған атым немесе өнерсіз өнерде жаңағы бағың жанбай қалар ма еді жоқ әпке сіздің өнеріңізге елдің ықыласы ерекше ол былай болды оқиғасын айтып берейін саған соны айтсаңызшы ойбоны күтіппін иә ана менің бірге курстасым бар оқыған мұрат абуғазы деген күйші мына ақсуаттың жігіті талғат абуғазының иә сол менің группаласым бірге курстасым оқыған сол айтады да айгүл секин ағаға барып қайтайықшы ана бір әнші жыршылар керек деп атады соған деп мені шақырды соған бардым секин аға тыңдады мені сосын айтты айгүл мына айтыс ертең айтыс болатын еді соның арасында бір ән айтатын адам керек деді соған мен сені жүрсін ағаға таныстырайын бар білмеймін енді ол кісі шығара ма шығармай ма деген сияқты ғой енді кел деді содан жаңағы секен ағамызбен шақыруымен бардым республика сарайында айтыс болайын деп жатыр бүкіл ақындар отыр а Балғынбек отыр Балғынбек мені көрсе өмірі қауана дейтін мен оған адам ата деймін бардым барған соң жаңағы жүрсін ағаның бәрі отыр сосын маған терме айтты деді жаңағы айтып едім сол жүрсін аға жақсы деді сонымен жаңағы осы сахнаға шыққаным сол ғой жаңағы наурызбек шулатып жібергенім солай сахнаға шықтым сосын кейін жүрсін ағадан сұраймын жүрсін аға сол кезде
Менин жагы сахнага чыгарганда калай энди сиз шындап менин өнөрүмдү багалап жаңагыдай көрдүңүз бе десем айтат Айгүл дейт мен баягыда осы бүкүл адамдарды мен өчө катты түшүнө бербейм дейт ана айткан бирок бир боюнда бир ушкун көрөм бир жол бир сол ушкунду көрсөм мен сол сонун сахнага чыгарам дейт да баягыда Кыдыралында сүйүп бир кисип болар болмас бир ушкун көргөм деп айткан эсимде сол бир ушкунду көргөндөн кийин барып сол сахнага чыгардым деп сол Жүрсүн агага рахмет айтып коеюнчу осу бир халыктын ыкласына бөлүнүүмө Париж сахнасы болсун республика сахнасы болсун сарайы сол кезде осу Жүрсүн агабыздын жанагы өнөргө деген жаш таланттарга деген колдоо менен жанагы боюмузда бир ушкунду көргөндөн кийин осылай сахнада бир халыктын ыкласына бөлүнүүнө себепчи кыз да сондуктан Жүрсүн агабыз аман болсун бул да казактын улуттук өнөрүнө шын жанашыр адамдардын бири го Франция сапары иә францияга барып ой кызыктуу окуялар болгон айтайын мен энди францияга экинчи ирет бардым го тойсунда таттыңдар эки ирет дегендей ону билесиң ба вот кайсынан баштайм тойсунда таттыңдар эки ирет деген жана бирөө сөз жазып берген го тойдо тойсунда таттыңдар эки ирет деп койшуп койгон го эки ирет айтасың деп сөйтсе ана өлең билбейтин адам тойсунда таттыңдар эки ирет деп айтат сол демекчи парижге барганымда экинчи ирет барып турмун го 97 бардым энди ана 2008 барып турмун э эми 10 жыл салып он жыл салып баратын болдум го энди сондо айтам го акындар баарыбыз театрыбыз көпейин әбірбек бар жанагы жолдо келе жатсак ана көпүрдөн өтсөк мынау биздин Шымкенттин катын көпүрү деген көпүр бар эт сага окшойт экен деп коет содан ой кадимгидей сәуле жампийсов бүкүл бар го мыкты эркин шүкмәнов бар эркин шүкмәновдун хикаясы бүйтип эркиндей тіпті бар го әміре қажыбаевқа француздар құрмет көрсетпеген деп акындарын айтатын эсимде ой ол да бир дәурен ай содан жаңагы мен ана баарыбыз автобуста жүрөбүз го эки этаж автобуста мен энди экинчи ирет барган местный ловмун го кичкене парижди билем го дүкөндөрүн билем сол он жыл неше 8 жылдан кийин көрсөң да 10 жылдан кийин сол булардын дүкөндөрү солай сакталат орунан көчүп кетпейт го жакшы жери айгүл да өзгермеген айгүл да өзгермеген да өзгермеген мен айтам токтоңуз дейм да азыр мен мына дүкөнгө кирип чыгайын келген соң энди деп баары шуулап мынау жынды ма бүкүл автобустагы акыр әншилердин баары карсы болот го мынау немере кетип баратыр парижде казыр адашып кетсеңиз дейт деп мен өзүмө сенимдимин экинчи ирет барганмын содан жаңа барып затымды алып өзүм ишке келем го жанагы таксилетип десең сөйтсе журттун баары айтат ой айгүл сен ээрледиң не болсо да биз жаңа сенен кийин ринат бир дүкөнгө бир атактуу футболчунун зиданның футболкасын алам деп 2 сағат жоголуп кетип баарыбыз автобуста отуруп түк бүтүрмөй үйгө кайттык сөйтсе баары аң таң сен калай жолду билесиң деп энди адам көргөндөн таңдайсың го энди орталык жанагы эски париж сол бою сакталган го көчөлөр өзгөрмөгөн сол баягы триумфальный арка сол анау лувр музейи баары азыр барсам да мен адашпайм местный болуп калдым десең сол айтыста сол жерде де Жүрсүн агабыз чыгарып сол ана сахнадан кийин видеодон карайм го сол өзгө улут өкүлдери жибермей жатыр го улуттук өнөр деп көрдүңүз ба биз чет элге барганда чет элге өзүнүн сол ана өзүнүн скрипкасы ана өзүнүн вокалы кереги жок аларга алар сен башка мамлекеттен келген соң сенин улуттук өнөрүңдү көргүсү келет да алар сол биринчи ирет парижге барганда да сол браво деп мысалы да сол ана филипп карт деген плейл залынын директору маган визиткасын берип билет берип келип эртең концерт болот келиңиз деп курмети го энди сол сондой курметтерди көргөндөн кийин ойлойм мен бул өнөр деген бул музыка деген ул адамзатка ортак нерсе ар улут өзүнүн үнүн профессионалдык бийиктик деңгээлде кәсибий деңгээлде жеткизип чыркай билсе сол кезде адам жанын ул музыка деген адам жанынын я кайгысы я кубанычы сону сен жеткизип берүүң керек да чынымен казактын казактыгын таанытатын осу өнөрүбүз ал сол өнөрдү дарыптеп жүргөн өздериңиздей өнөрдөгү агаларыбыз апаларыбыз аман болсун Әшірбек Сығай ағамыз өзінің естелігінде марқұм Жәнібек Кәрменов аңыратып ән салғанда бейне бір жарық дүние көз алдымда шыр айналып жер біткен аяғымның астынан қашып бара жатқандай көрінуші еді дейді міне өнерді шын түсінген өнердің шын бағасына жеткен кісінің сөзі сізден қонақ кәде сұраймыз Wow.
алған тәуекелшіл ер жігіт адасбай жүріп жолда бар қараңғы түнек тұманнан ап болар тайқұнына ақыл шығар ұланнан жақсының сөзі кем емес алуанда шекер бал судан кей адамның сөзі бар адамда тәтті сәл судан алысқа шапса арымас араптан туған бұзбудан ай айында гүлдір созы жағдай қонған қаз кетер ер жігіттен малтайса қатар жүрген құрбымен айтысып жүрген таз кетер атадан алтау тусаң да сенің аузың бірге болмаса дұшпанға қолдан ар кетер сөйлейін сөзді ерінбей ойымды балап керілмей айт дегенде кей жігіт бай болам дөрімдей жылғылып сөйлейін ақ теңгенің бөріндей жабыстырып сөйлейін тұтқырда сары жерімдей сұлу қылып сөйлейін ай қос жырғаны мініп ап жаңа түскен келіндей өлең айтып ән салу құда көңіл көтермек сіз айтылса құмарлай мылжыңдаған көп жыратпайды дейді құрандай жігіттік бастан қалғанша тәпсіні жүрдік тый алмай қартаймайтын өлмейтін бар деп қайта естісе кетер дәрігімді азықтанып қостанып өз басын оу жыларғай ай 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 қорқытадан шайқады ажал қайла табылмай қайта айналып келді деп бұрынғылар айтады заманның шарық түрінен асан қайға әуле көзді көрмей байқады дәулетің көптеп мақтанба алпыс күн басқан бәре алтыда күнде қайтады бұл дүнияның жарығы туып та батқан күн мен ай күні батса түн болар түні батса күн болар әй екі жақсы үлкен сайраған қызыл тіл болар ер жігіттің ажары белінен өнген ол болар ай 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 тамаша бағдарламамыздың дәстүрі бойынша келген қонақтан қолтаңба бір шумақ өлең сұрайтын дәстүріміз бар енді ақындықты енді суырып салма ол өнер ғой онда тапқырлық керек шешендік керек дегендей өлгенді тірілтіп өшкенді жаңғыртып ұлттық руханиятымыздың алтын діңгегі сөз өнерінің биіктік пен білгірлікті талап ететін айтыс өнері өлмес рухты насихаттай берсін мейірбекжан саған да көп рахмет осындай естіп аласың сөз қонған талай айтыста жүйріктігіңді білдіріп өзіңнің құдай берген жаңа құдай көкірегіне сөз қондырған баласың сондықтан сендей балалардың осындай бағдарламаны жаңғыртып жүргеніне өте қуаныштымын әлде талай адамның есіне көп нәрсені салып өшкенді жандырып өлгенді тірілтіп жүре бер әумин көп рахмет студиямызға келіп әсерлі естеліктеріңізбен бөліскеніңізге көп рахмет тағы да мерекеңіз құтты болсын рахмет есіміңіздің өзі ерекше әпкемсіз ғой айдай жарқырап гүлдей құлпырып елдің алдында жүре беріңіз әсем әніңіз алаштың аспанында қалып қалсын әумин рахмет келесі аптада кездескенше аман сау болыңыздар ағайын төл өнер төрден түспесін